Сәлем достар, бүгін мен Майка сағанасы бүгінгі видеода біз Clash Royale'дан сұмдық ашатын боламыз. Но көріп тұрғанда боевой таран деген редке карта жағадасыққа карта. Бұл карта маған мынаяқта тегін эпический карта берген болатын. Уже куплено дейді, бесплатный супер магический, жай ғана магический сундық ашасыңдар деген болатын. Бүгін мен андай сундық дайындап қойдым. Осы сундықтарды ашатын боламыз. Ең бірінші серебряный сундықтан ашатын боламыз. Серебряный. 46 золото. Огненный шар біреу. 7 арда миньонов. Так. 35 золото. 3 варвари. 4 рыцарь. Так, сосын тағы да ашамыз. 45 золото. Гоблинный копейщик алтау. Башня бомбешка біреу. Ал енді бесплатный. 52 золото. 6 гоблин. 1 мини пекка. 49 золото. 3 стрелы. 4 подрывник. И так, енді надан бастаймыз. 156 золото. 2 рыцарь. 7 пушка. Гоблин копейщик 12. Хищный варвар 2. Королевский. 346 золото. 4 кристаллы. 7 пушка. 15 арда миньонов. 19 разряд. Надгробие 5. Бүгін бізге ешқандай ештеңе түспеді. 75 теңгені заморозкаға жұмсаймын. Не дегенмен ой. Достар, азғантай ғана видео болып бітті. Сіздерге осыдан жалғастырып бір адамның өзім кладбищенің историясын айта кетейін. Кладбище бір видимо болады. Бір деревняға шабуыл жасап жаулап алғысы келетін болады. Сосын ол келеді дағы бүкіл скелеттерін шығаратта. Сосын шабуыл. Сосын ведьма бүкіл қашып кетеді. 9 скелет қалады. 9 скелет сосын бір шахтаға қашып тығылады. Шахта ішінде отырады. Сосын шахтың ішінде тығылып жатқаннан кейін достар, сосын 9 скелет барады да шахтың ішінде тығылып жүреді. Одан кейін оларды андай соғысқа шақырған кезде кладбище болып тұрады да, сосын жоқсалаған жердің астынан тесіп шығады. Сосын ол жердің астынан тесіп шығатын кладбище аталады. Жақсы. Сіздермен болған мен Майка сағанасы. Сау-саламат кездескенше сау болыңыздар. Пока-пока.